Еліміздің басты ақпараттық арнасы жұмысын жалғастырады. Армысыздар, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Алдымен аңдатпа. Шығыстағы Тарбағатай ауданында өсіп өнген елін сүйетін 50 жас маман дипломмен ауылға жобасы бойынша еңбек етіп жүр. Көтерме ақы алған жастарға баспана үшін бюджеттік несие де берілді. Израиль премьер-министрінің басы дауға қалды. Полицейлер билік бейігіндегі үкімет басшысын пара алды деп айыптап тақтан тайдырмақ. Жаппай ереуілге шыққан елдің де талабы осы. Германияда Берлин-Алия халықаралық кинофестивалі басталды. Биыл 68-ші рет өтіп жатқан дәстүрлі байқауда көпшілік назарына алуан түрлі фильмдер ұсынылып отыр. Соңғы айда елімізде электр энергиясы төлемі 3%-ға қымбаттады. Енді газ, су және жылу құны да өседі деген болжам бар. Сол себепті биыл Алматы билігі әлеуметтік әлсіз топқа енген отбасыларға тұрғын үй көмегін көрсету үшін 32 миллион теңге бөліп отыр. Тұрғын үй көмегі коммуналдық қызметтерге кететін шығын отбасы табысының 10%-нан асқан жағдайда беріледі. Мұндай қолдауға ие болу үшін тұрмысы төмен отбасылар халыққа қызмет көрсету орталығына барып, көлік көшірмесін, мекенжайы мен жұмыс орны жөнінде анықтама өткізу тиіс. Сонымен қатар коммуналды қызметтерге төленетін түбіртекті көрсетуі қажет. Егер де бір отбасының коммуналдық қызметтер төлемі 12 мың теңгені құрайтын болса, ал отбасының табысы 7 мың теңгені құрайтын болса, яғни 7 мың теңгенің 10%-дық мөлшері 7 мың теңгені құрайды. Яғни аталған отбасыға 5 мың теңге көлемінде тұрғын үй көмегі тағайындалады. Егер де коммуналдық қызметтер тарифі өскен жағдайда сәйкесінше тұрғын үй көмегінің мөлшері де көбейтіледі. Ал Маңғыстау облысында алиментін төлей алмай жүрген азаматтар жұмыспен қамтылады. Осылайша борышкердің перзентіне берешегі айлық жалақысының өтеліп алынады. Тың бастаманы жүзеге асыру үшін өңірдің әділет департаменті ірі өндірістік мекемемен әріптестік келісім шарт жасасқан. Меморандум аясында жұмыс беруші екі қолға бір күрек іздеген азаматты тегін кәсіптік курстан өткізіп, сосын қызметке алады. Қазір алимент өндіру бойынша 7000-дей іс сот орындаушыларының қарауында жатыр. Істі болғандардың 400-ден астамы жұмыссыздар. Жобаны қолға алғандар биыл 50 адамды жұмысқа тұрғызуды жоспарлап отыр. Если ему будет вручено уведомление для трудоустройства последующего. Жұмыссыз азамат өзіне көрсетілетін бұл мүмкіндіктен бас тартқан жағдайда бұл әрекетті әкімшілік жазаға тартылуына себепкер болады. Өткен жылы алимент төлемеу бойынша 230 адам заң алдында жауап берді. Оларға қатысты құжаттар құқық қорғау органдарына жіберіліп, қылмыстық іс қозғалды. Сот 22 борышкерге айыптау үкімін шығарды. Шығыс Қазақстан облысының Тарбағатай ауданына былтыр дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 50-ге жуық жас маман келген. Оларға 4 миллион теңгеден артық көтерме ақы төленсе, баспана сатып алуға 64 миллион теңгеден астам қаржы бюджеттік несие ретінде берілді. Биылда бұл бағыттағы жұмыстар жалғаса бермек. Қазір ауыл шаруашылығына қажетті кейбір мамандықтарды жергілікті колледж қабырғасында да оқыту қолға алынып отыр. Қыздар мемлекеттік педагогикалық институтын тамамдаған Меруерт шекарадағы шалғай ауылға жұмысқа келуге жүрексінгенін жасырмайды. Алайда мемлекеттің жан-жақты қолдауы жас маманға батыл шешім қабылдауға мүмкіндік беріпті. Оңтүстік Қазақстан облысының сонау Мақтарал ауданының тумасы тарбағатайлық жігітке тұрмысқа шығып, бақытты отбасын құраған. Шығыстың қытымыр қысына да үйреніп алыпты. Біз сол сабақты жақсы меңгерту үшін бізде көріп отырсыздар, мына жерде құралдардың бәрі бар, компьютер, Одион, жаңағы интернет сақта бәрі цифрланған түрде өтіп жатыр. Аспаз мамандығы, мал дәрігерлігі және тракторист-машинист мамандығы бойынша мамандықтарды оқытып жатырмыз. Және бізде осындан қаншама түлектеріміз бітіріп шығып жатыр, солардың бәріне жұмыс тауып орналастырып жатыр. Тарбағатай ауданында соңғы жылдары мал шаруашылығы қарқынды дамып, 4 түліктің басы көбейген. Енді бұл салаға қажетті мамандардың біразы жергілікті колледжде дайындалып жатыр. Былтырғы жылы біз мысалы 50 шақты студенттерге төлеп, бітіріп келген студенттерге төледік, 158 мыңнан төленеді ол подъемный. 20-дан астам бітіріп келген жастарға үй бердік. Біз бірінші кезекте әрине шет жақтағы ауылдарға беріп жатырмыз. Себебі сол жаққа бару үшін, қызықтыру үшін жақсы жасалынған бағдарлама деп. Бұны енді ары қарай ұлғайтса болар еді. Қаржыландыруды ұлғайтса, бұл дұрыс болар еді деп өзім білемін. Тарбағатай ауданында білім және денсаулық салаларында зейнетке шыққан ұстаздар мен дәрігерлер баршылық. Әсіресе шалғай ауылдардың мектептері мен медициналық мекемелеріне білікті мамандар қажет. Биылда жоғарғы және арнаулы оқу орындарының түлектері үшін арнайы жұмыс орындарының жәрмеңкесі ұйымдастырылмақ. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Тарбағатай ауданынан. Қытайда қоқыс өңдейтін кәсіпорында өрт шығып 9 адам қаза тапты, біреуін күйік шалған. Қайғылы оқиға елдің оңтүстігіндегі Цинь-Юань қаласында болды. Жергілікті арналардың хабарлауынша өрт сөндірушілер лаулаған жалынды әрең өшірген. Әзірге оттың неден тұтанғаны белгісіз. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Израильдің премьер-министрі Бенямин Нетаньяхудың басы дауға қалды. Аталған елдің полиция қызметкерлері жүргізген тексерістен соң билік биігіндегі шенеунікке пара алды деген айып тағылып отыр. Ал саясаткер мұны жала деп, сүттен ақ, судан таза екенін айтады. Осы оқиғадан кейін Тель-Авивте наразылық шеруі басталып, ереуілге шыққандар министрлер кабинеті басшысының отставкаға кетуін талап етіп жатыр. Израильдің премьер-министрі Бенямин Нетаньяху сот алдында жауап беруі мүмкін. Белді саясаткерді айыптап отырған тәртіп сақшылары осылай дейді. Нетаньяхудың үстінен қозғалған екі бірдей істің қазір ақ-қара анықталып жатыр. Біріншіден, үкімет басшысы айналасындағы бизнесмен достарынан бағалы сыйлықтар алып, қарымтасы үшін олардың кәсібінің өсіп-өркендеуіне қолдау көрсеткен. Полиция өкілдері белді де белгілі саясаткерге осылай кінә тағып отыр. Ал аталған елдің заңы бойынша шенеуніктердің қымбат сыйлық алуы пара болып есептеледі. Тиісінше жазасы да ауыр. Егер айыбы дәлелденсе, биліктің бишін ұстаған тұлғаның 10 жылға дейін қамалуы бек мүмкін. Премьер-министр болғалы маған қысым көрсетіліп келеді. Үкімет басынан кетіру үшін түрлі сылтаумен тергеулер жүргізіп жатыр. Барлығы да тікелей эфирдегі мәлімдемелерден кейін басталды. Тәртіп сақшылары да соңыма шамалып түсті. Бірақ бұл әрекеттердің барлығы да нәтижесіз боларына сенімдімін. Бір бұл емес, қазір Нетаньяхуге қатысты екінші іс қаралып жатыр. 2000 жылдары үкімет басшысы елдегі белгілі газеттің басшысынан өзіне қарсы сыни материал жазбауды сұраған. Тиісінше әлгі басылымның экономикалық жағдайын жақсартуға көмектесетінін айтқан. Бұл қоғамда алдау болып есептеледі деген құзырлы орган өкілдері осылайша премьер-министрді қылмыс жасады деп айыптауда. Теперь, когда полиция вынесла эти рекомендации... Полиция қызметкерлері айып таққасын бұл істі прокуратурадағы арнайы топ қарайды. Одан соң іс бас прокуратураға жіберіледі. Ол жерден кейін құжатты үкіметтің заңды кеңесшісіне жолдайды. Ондағы өкілдер елебекшеп болғасын, іс қайтадан прокуратураға түседі. Содан соң Нетаньяху сот алдына баруы керек. Оған осы кезде ғана айыптаушы тараппен кездесіп, өзінің кінәсіз екендігін дәлелдеуге мүмкіндік туады. Сонымен премьер-министрдің ісі сотқа дейін жете ме, жетпей ме, әзірге ол жағы белгісіз. Егер кінәсі дәлелденсе, үкімет басшысы отставкаға кетіп, елде кезектен тыс сайлау өтуі тиіс. Қорған Төреғожа, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль. Кембридж университетінің аға қызметкері Шырин Акинер Қазақстан президенті жолдауында нұсқалаған білім беруге қатысты бастамаға орай өз пікірін білдірді. Білім беру бағдарламаларының негізгі басымдығы өзгерістерге үнемі бейім болу және жаңа білімді меңгеру қабілетін дамыту болуы тиіс дегенді британиялық зиялы қауым өкілі қолдайтынын айтады. Жолдаудағы басым бағыттардың бірі ретінде мен білім беруді айтар едім. Құжатта білім берудің стандарттарын жақсарту керектігі туралы айтылған. Оқу орындары шынымен де біз өмір сүріп жатқан жаһандық әлемде өскелең ұрпақты экономиканың жаһандық өзгерістеріне дайындай білулері қажет. Мұны түсіну және оған жіті назар аудару өте маңызды. Білім беруді жетілдіру үшін мұғалім мәртебесін де арттыру керек. Бұл да жаһанданудың маңызды бөлігі. Менің бұл салаға тікелей қатысым болғандықтан Нұрсултан Назарбаевтың айтқан сөздерін жақсы түсінемін және қолдаймын. Шымкентте жаңа ғаламдық нақтылықтағы жаңғырудың қазақстандық үлгісіне арналған халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Жиында АABŞ, Ауғанстан, Ресей, Тәжікстан, Қырғыз елдерінің сарапшыларымен талдаушы ғалымдары сөз алды. Сонымен қатар шетел мен отандық жоғары оқу орындарының студенттері мен оқытушылары, жастар ұйымының көшбасшыларын қосқанда 350-дей адам жиналды. Күн тәртібінде еліміздің экономикалық және әлеуметтік саяси жаңғыруына, қоғамның тұрақты дамуына және Қазақстандағы мемлекеттік басқару жүйесін реформалауға қатысты мәселелер талқыланды. Бұл бастамаларға әсіресе жастар ұйытқы болуы тиіс деді шетелдік мамандар. Қазақстан мен ақштың саяси және экономикалық жүйесінде айырмашылық бар. Десекті жастардың арқасында барлық мемлекеттер өз дамуында жаңғырудан өтеді. Мұнда мұнай-газ өндірісі өте жақсы дамыған, қалалар гүлденіп келеді. Алдағы 20-50 жылға арналған ауқымды жоспарларға таң қалдым. Оларды осында отырған жастар жүзеге асырады. Молодежные международные организации могут іске асар жобаларға халықаралық жастар ұйымдары көмектесе алады. Басты мақсат осы болмаса да, олар қазірдің өзінде көзге көрініп қалған жастар жобаларына халықаралық ынтымақтастық бұланда белсенді түрде көмек бере алады. Менің және басқа да халықаралық ұйымдардағы әріптестерінің келуі халықаралық жастар саясат саласында мемлекеттің белсенді жұмыс атқарып жатқандығын көрсетеді. Алматыдағы орталық музейде кескіндеме графика, мүсін және қолданбалы сәндік өнер туындыларының көрмесі ашылды. Оған 100-ден аса жас суретшінің еңбегі қойылған. Шара мақсаты олардың кәсіптік өсуіне мүмкіндік жасау. Осы арқылы жас суретшілердің шығармашылық шеберлігін, даралығын байқауға болады дейді көрмеге келген аға буын өкілдері. Айта кетейік, сурет көрмесі 25 ақпанға дейін жалғасады. Кескіндеме саласында, графика саласында, қолданбалы өнер саласында барлығында үлкен бір өзгерістер бар, өсу бар, жаңғыру бар. Себебі жастар анау отпқы біздің тарихи дүниемізді көтеріп, жаңа интерпретацияда көрсетіп жатыр. Соның барлығын керек дүние. Бір-біріне қарап үйрену керек, өсу керек. Деңгей өте жақсы, өте мықты біздің жастардың. Ұстаздарымыздың қазіргі таңда қай бағытта жұмыс істеп жатқандарын, олардың техникалық үлкен жаңағы мүмкіндіктерін, олардың шығармашылық жаңа ойлау қабілеттері қандай, бүгінгі заманауи өмірде болған ағымдарға қандай көз қарастармен қарап жүр, не олар толғандырады, неге көп көңіл бөледі, соның бәрін осы көріп бағалауға болады. Германияда 68-ші Берлин-Алия халықаралық кинофестивалі басталды. Дәстүр бойынша елдің бас шаһарына әлемнің әр түкпірінен актерлер мен режиссерлер, сценаристер мен продюсерлер келді. Ал биыл көрсетілетін фильмдер алуан түрлі. Толғырақ келесі материалда. Германия астанасы 10 күнге әлемдік кинематография орталығына айналып, тұрғындар жылдың басты туындыларын тамашалауға мүмкіндік алды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, күн сайын мұнда 32 кинокартина көрсетіледі. Шаһар көшелерінде Голливуд жұлдыздарын кездестіріп, қолтаңба алып тіпті суретке түсуге де болады. Шараның ашылу салтанатында қызыл кілеммен Бил Мюрой, Роберт Паттинсон, әйгілі әнші Эд Шеран мен басқа да өнер адамдары жүріп өтті. Ал атақты кинофестиваль алғаш рет иттер аралы мультфильммен ашылды. Жалпы Берлин-Алияда әлемнің әр түкпірінен әкелінген 385 фильм көрсетіледі. Соның ішінде тек 19 ғана бас жүлде алтын және күміс аю наградасына таласатын болады. Кино көру үшін 1,5 миллион адамның фестивальге келуі таңғалатын жағдай. Қазылар алқасының мүшесі ретінде өз қиындықтарымыз бар. Мысалы, керемет 15 кинотуындыны көрсек, соның ішінен кімнің жеңетінен таңдай алмай дауласамыз. Берлин-Алия кинофестивалі 1951 жылдан бері өткізіліп келеді. Бұл әлемдік премьералар тұсаукесері өтетін бірде-бір алаң. Сарапшылар биыл саяси және әлеуметтік тақырыптарға арналған фильмдер көп көрсетілетін шығар деп отыр. Мен басты бағдарламадағы фильмдердің барлығын көруге дайынмын, бірақ кинокартинаның сыйлыққа лайықты екенін саяси емес көркемдік тұрғыдан қарап бағалайтын болам. Қалай десек те, қазылар алқасының жауапты сәт күтіп тұр. Өйткені оның мүшелері осы жылдың үздік картинасын таңдауы тиіс. Ал кинофестиваль жеңімпаздарының есімдерін 24 ақпанда білетін боламыз. Дәуриен Ақашылы, Шолпан Найманбаева, Миласлав Лавреновский, Хабар 24, Германия. Ал Астанада Саламе балетінің тұсаукесері өтті. Оскар Уайлдтың пьесасына негізделген спектакль көпшілікке ерекше әсер сыйлады. Бұл туынды Саламе есімді патшайымның өмірі жайлы баяндайды. Астана балет театрының бас балетмейстері Мукарам Авахирдің айтуынша, қойылым кезінде әртістерге шығармашылық еркіндік берілді. Саламеядан бөлек театрдың ұжымы қала тұрғындары мен қонақтарына тағы бірнеше қойылым әзірлеп отыр. конечно, сама пьеса Оскара Уайлд. Оскар Уайлдтың шығармасы елден ерекше, ал оны біздің әртістер жоғары деңгейде орындады. Бұл әрине ерен еңбектің арқасы. Алғашқында ойдағыдай орындай аламыз ба деп ойымдағам. Ал тынымсыз әзірлік пен одайы ізденіс нәтижесінде барлығы көңілімнен шықты. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легосымен тәмәм. Арнамыз қосылы болсын, эфирде қайта жүздескенше.